Биыл мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қазақстанның халық әртісі Ғарифулла Құрманғалиевтің туғанына 115 жыл. Осыған орай Тасқала ауданында ойна шырқа оркестр атты Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің концерті өтті. Сахна шымылдығы Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің орындауындағы Құрманғазының серпер күйімен ашылды. Батыс дәстүрлі ән мектебінің негізін салған күміс көмей әнші есімін ел жадында жаңғыртуды көздеген концертте Дәулеткерей Құсайынов тізгіндеді. Ұлттық өнерді, мәдени мұраны бағалайтын көрерменге әр әннің шығу тарихына қатысты мағлұмат берді. Сахна төрінде Қайрат Кәкімов, Қатимолла Бердіғалиев, Сағадат Рахметжанов және Күләш Қуанышқалиева ән әуелетті. Шара барысында жоба авторы Бауыржан Халиолла сөз алып, аудан халқына ризашылығын білді. Анада отырғандай сезімде болдық, өте күшті жақсы ұйымдастырылған екен. Мына оркестрлер енді көп келе бермейді ауылдық жерлерге, мысалға сондай шалғай жерлерге шықса біздерге енді халыққа өте күшті болар еді. Бүгінгі енді ұйымдастырушыларға аудан әкімі жаңа Талғат шақыртқан екен, негізі Талғат Асқалы, мына негізі мына Тасқала жерінде біздің жерде осы оркестр бірінші рет өнер көрсеткеніне біздер дән ризамыз.